Бейжіңде Астана халықаралық қаржы орталығының соты мен халықаралық төрелік орталығының кеңсесі ашылды. Енді Қазақстандағы Қытай инвесторлары дау туындаған жағдайда мәселені өз елінде шеше алады. Бұл бизнес өкілдерінің сенімін артып, елімізде тиімді инвестициялық ахуал қалыптастыруға ықпал етпек. Қазір көрші мемлекетте шетелдегі бизнесті дамыту жөніндегі Қытай қауымдастығының халықаралық конференциясы өтіп жатыр. Қытайдағы тілшіміз Руслан Бақытбекұлы қазір тікелей байланыста. Руслан, қайырлы кеш. Астана халықаралық қаржы орталығы сотының негізгі қызметі қандай болмақ? Және оған кімдер жүгіне алады? Қазақстан қандай келісімдерге қол жеткізді? Руслан? Иә, Қайрат, бұл мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың бұған дейін берген тапсырмаларының жалғасы. Институт коммерциялық дауларды шешуде елеулі қызмет атқарады. Президент еліміздің инвестициялық тартымдылығын арттыруға ықпал ететін негізгі тәуелсіз институт ретінде дамыту керектігін тапсырған болатын. Халықаралық құқықтың үздік тәжірибесін енгізу бүгінде аса маңызды болып тұр. Әлемдік деңгейдегі кеңсе инвесторлардың құқығын қорғауға мүмкіндік береді, сенімділігін арттырады. Қазақстанға инвестицияны қорықпай салуларына түрткі болады. Мұндай кеңселер Еуразияның 8 елінде Әзербайжан, Армения, Грузия, Қырғызстан, Тәжікстан, Түркия, Түркменстан және Өзбекстанда бар. 9-ші болып Қытайда ашылып отыр. Олардың жұмысы Қазақстанда бизнес жүргізетін инвесторлардың қажеттіліктерін қанағаттандыруға бағытталған. Астана халықаралық қаржы орталығының соты мен халықаралық төрелік орталығында кейінгі 6 жылда 2600-ден аса іс қаралған. Нәтижесінде инвесторларға қатысты даулар 100% оң шешімін тапқан. Соның ішінде қытайлық инвесторларға қатысты 20 іс қаралып сәтті шешілген. Көбі құрылыс жобаларына сату шарттарына қатысты түскен. Енді бұндай мәселелер Қытайдағы кеңседе қаралатын болады. Оған қатысты Кристофер Кэмпбелл Холл сұхбатында былай деді. Қазақстанда бизнес жүргізетін немесе жүргізуді жоспарлап отырған қытайлық компаниялардың сот және төрелік қызметін тұрақты пайдалануын қамтамасыз етеміз. Сапар барысында тәжірибелі халықаралық төрелік және дауларды шешу орталықтарымен, заңгерлермен, қытайлық кәсіпкерлермен кездесулер өткізіп, ынтымақтастық жайлы келісімдерге қол қойдық. Басты мақсат коммерциялық дауларды халықаралық стандарттар бойынша тәуелсіз шешуді қамтамасыз ету арқылы инвесторларға қолайлы жағдай туғызу. Қазақстанға инвестициялар тартуды көздеп отырмыз. Кеңсе Қытайдың қақ ортасындағы China World Tower ғимаратында орналасқан. Сот процестеріне Қазақстан бюджетінен бір тиын да бөлінбейді. Барлық шығынға қатысты мәселелер қытайлық серіктестермен ынтымақтастық келісімі арқылы шешілген. Қазір Бейжіңде шетелдегі бизнесті дамыту жөніндегі Қытай қауымдастығы Кода халықаралық конференциясы өтіп жатыр. Оған әлемнің 110 мемлекетінен 20 мыңнан астам бизнес өкілдері келген. Қазақстандық делегация Еуразиядағы озық институттардың бірі ретінде өз позициясын нығайту мақсатында Кода қауымдастығымен ынтымақтастық туралы келісімге қол қойды. Сондай-ақ еліміздің инвестициялық әлеуеті таныстырылды. Перед правительством Казахстана поставлена задача. Қазақстан 2024 жылы сирек кездесетін металл өндірісіне ерекше көңіл бөліп отыр. Дүниежүзілік банктің мәліметіне сай, бүгінгі таңда Қазақстанда жалпы сомасы 46 триллион ақш доллары болатын 5000-ға жуық зерттелмеген кен орындары бар. Біздің елде 34 маңызды шикізаттың басым бөлігі өндіріледі. 2029 жылға қарай пайдалы қазба өндірісін 40%-ға дейін арттыру жоспарланып отыр. Ауыл шаруашылығы саласында да мүмкіндіктер жоғары. Ауыл шаруашылығы алқаптарының аумағы 200 миллион гектардан асады. Қазақстан қытайлық инвесторларға әркез ашық. Экономиканың түрлі саласында бірлесіп жұмыс істеп, жаңа мүмкіндіктерді ұсынуға дайын. Бұл халықаралық конференция бірнеше күнге жалғасады. Қазақстандық делегаттар түрлі компания, қауымдастығы өкілдерімен кездесулер өткізіп, бір қатар келісімдерге қол жеткізіледі деп күтілуде. Бейжіңде міне осындай жаңалық болып жатыр. Қайрат, сөз кезегі өзіңде. Ақпаратыңызға рахмет, Руслан. Құрметті көрермен, Қытайдан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Руслан Бақытбекұлы болатын. Одан әрі жалғастырамыз.